Белбеу күресінен әлем чемпионатында жамбылдық палуандар құралақан қалған жоқ. Намысты қолдан бермеген спортшыларды туған туыстары мен жанкүйерлері вокзалдан күтіп алды. Спортшылармен кездесуден әріптесім Қасымжан Байкүшіков әңгімелейді. Ресейдің Мамадыш қаласында белбеу күресінен өткен әлем біріншілігінде біздің жерлестер жерге қаратпады. 2004-2005 жылы туған жасөспірім ұлдар мен қыздар арасындағы әлем чемпионатында 20-дан аса елдің балуандары бақ сынады. 4 кездесу өткізіп өзбек балуанына есе жіберген жамбылдық Нұғман Бейбарыс жарыстың оңай болмағанын айтады. Тәжік, Әзербайжан, орыс балуанмен күрестім. Жарыс өте қиын болды. Отуға тұрсын мәні. Додағы қосқан үш балуанымызда жамбылы спорт үшін жақсы нәтиже көрсетті. Әрине мұның бәрі еткен еңбек пен төгілген тердің қайтарымы. Әрине барлық осы еңбек, бапкерлердің еңбегі, және де біздің облысымыздың басшылығының еңбегі, және спорт басқармасының еңбегі. Балалар осы жарысқа тыңғылықты дайындалды. Алдын ала оқу-жаттығу жиындарын өтті. Оның алдындағы жаңағы Қазақстанның біріншілігіне қатысты. Нақтырақ айтсақ, 200-ден аса спорт өнер көрсеткен сайыста 3 спортшы олжа салды. 65 келі салмақта Береке Рахматуллаұлы, 71 келі салмақта Ахметқали Әділет және 77 келі салмақта Нұғман Бейбарыс қоладан алқа тақты. Қасымжан Байкүшіков, Жамбыл Ньюс.